Алдағы жылы Батыс Қазақстан облысында мұнай өңдейтін зауыт іске қосылады. Кәсіпорынның жалпы құны 200 миллион доллар. Мұнда жылына Еуро 5 стандартының талабына сай келетін 200 мың тонна жоғары сапалы жанармай шығаратын болады. Өндіріске мұнай-газ саласында қызмет етіп жүрген шетелдік компаниялардың озық технологиясы қолданылады. Алдағы жылы АИ-92 және АИ-95 маркалы жанармай шығаруға кірісеміз. Ал 2016 жылы жоғары сапалы дизель отынын өндіруді қолға аламыз. Сол арқылы Батыс Қазақстанның жанармайға деген сұранысын толығымен жауап Ресейдің шекаралас аудандарында жоғары сапалы жанармаймен қамтамасыз ете аламыз, дейді конденсат акционерлік қоғамының басшылығы. Бұл жоба Батыс Қазақстан мен көршілес Ақтөбе облысының бензинге деген сұранысын толығымен өтеуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ Ресейдің шекаралас аудандарының барлығын толық қамти аламыз. Себебі бізге жақын бұл аудандар. Олардың мұнай өңдейтін зауыттары тым қашық орналасқан. Бұл өз кезегінде сапа мен бағаға байланысты бәсекелестікті арттыра түседі. Республикалық индустрияландыру картасына кірген ірі жоба бұл Евро 5 стандарты бойынша бензин жанар жағармай шығаратын жоба. Бұл өздеріңіз білесіздер, конденсат мекемесі біздің облыстың экономика үшін елеулі үлесін қосып келе жатқан бірден бір мекеме, үлкен салық төлеуші, көптеген біздің Батыс Қазақстандықтар сол жерде қызмет атқарып келе жатыр. Бұл жоба іске асқан кезде біз өзіміздің бензинге деген қажеттілігімізді біраз жабамыз және сапасы жоғары бензин болатын.